Әрбір адамның өмірі айтылмаған сыр, жазылмаған жыр, оқылмаған кітап. Мұңайдым өзің жоқта. Авторы Ләззат Қапышева. Сағыныштың сағымына оранып, өзіңді ойлап бір кездесу бар деп алда, қоштасамын өзіңмен деген өлең жолдары тілі шына оралып, езу тартып тәтті бір қиялдың жетегінде келе жатыр едім. Қалта телефоным шыр-шыр ете қалды. Сәлеметсіз бе, Жәмила Базарбек қызы? Амансың ба? Мен Әсел Бораш қызы деген журналист сіңліңіз боламын. Сізден сұхбат алсам деген жоспарым бар еді. Рахмет айналайын. Мен айыпты болып жазасын өтеп келген жанмын. Сондықтан сұхбаттың реті келе қоймас деп ойлаймын. Жәмила Базарбек қызы, мына өмірде жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ жоқ. Сіздің өміріңіз кейбіреулерге сабақ болар. Біз сізді соңғы уақыт бар қиындықты жеңіп шыққан, бүгінде іскер де кәсіпкер әйел ретінде жақсы танимыз. Әсел ізімнен қалмай жүріп сұхбат беруге мені келістірді. Қазіргі оқырман да, тыңдарман да, көрермен де, білімді де, білікті зерек қой. Өздеріне ұнаған ойымды көңілдеріне текшелеп жинап ой түйер деп, өткен күндерімнен сыр шерте бастадым. Менің балалық шағым ата-анам, ағайын туыс ағаларымның арқасында алаңсыз өтті. Жастық дәуренімде де, студенттік шақтың қызық қуанышын да көп көрдім. Өзім қатарлы жастар армандайтын жоғарғы оқу орнын бітіріп, алған мамандығым бойынша жұмысқа да тез орналастым. Бірде жақын құрбым тұрмысқа шығып, соған қыз жолдас болып еріп бардым. Тойдан қайтар уақытта көпшілік қауым жиналып, басыма орамал салып, бір күнде оңтүстік өңірге келін болып шыға келдім. Бірақ өзің танымайтын, жаның қаламаған жанмен төсекте басын қосылғанымен, көңілің қосылмаса болмайды екен. Арада 5-6 ай өткен соң ажырасып кеттік. Әке шешемді, ағаларымды ұятқа қалдырдым. Тұрмыстан қайтып келдім деп, өзімді өзім іштей мүжіп, біраз уақыт селсоқ күй кештім. Бәріне уақыт емші екен. Еңсемді тіктеп, бар ықылас ынтаммен адал еңбек етуге әр сағатымды, күндерімді босқа өткізбеуге бел будым. Сағат тілі жылжып, күндерге ұласып, өткен күндер аптаға айналып, айлар мен жылдар жымын білдірмей өте берді. Өзім қатарлас құрбылар үйлі баранды болып, жан жармен қатар жүргенде, мен оларға қызыға қарайтынмын. Әр босағаның киесі бар деуші еді. Алғаш аттаған босағамды бекер тастап кеттім ба, деп ұзақ күнге көз ілмей ойланып шығатынмын. Және Аллаға ғана жарасқан жалғыздық деген үрейден қорқа бастадым. Бәлкім, тағдырым осылай шығар. Бір кеште Құрманғазы атты азаматпен танысып, көп уақыт өтпей оған тұрмысқа шықтым. Өмірге бірінен соң бірі 2 қызым келді. Пәтерден пәтерге көшіп жүрсек те, оны қиындық деп ойламаппын. Балалар өсе келе, қызметім де сатылап жоғарылады. Айлығым да жақсы, көлігім де бар. Маңайымда дос жаран да көп. Ағайын туыс та елден үздіксіз келіп кетіп жатады. Жан жарым жанымды түсініп, жағдайымды жасамаса да, оған 2 қызымның әкесі деп қарап, арада жұбайлық жарасымдылық болмаса да, бәріне төзуге де, көнуге де дайын едім. Сол кездегі бар алданышым, жұмысым, балаларым болатын. Сол өміріме шүкір дейтінмін. Шөлмек 1000 күн сынбайды, 1 күн сынады дегендей, аяқ астынан мекемемізге тексеру жүргізіліп, 1 күнде қамауға алынып, айыпкер атандым. Ұзақ тергеулер, тынымсыз тексерулер қажытып, жүйкем сыр беріп, тар қапаста қамалып, не өңім, не түсім екенін ажырата алмадым. Ақтала алмадық. Өзім және есепші.
Біріміз 8 жылды, біріміз 6 жылды арқалап, Алматы облысы Жауғашты ауданындағы әйелдерді еңбекпен түзету мекемесіне жөнелтілдік. Несін айтасың? Ол жермен қазір екеуміз отырған мына жердің арасы жер мен көктей. Бәрін тізбелеп қайтейін. Мен ол жақта 4 жыл 8 ай отырдым. Не бір арулар мен ақылды, іскер, көрікті әйелдерді де, тамаша қыз келіншектерді де, жасы келген қарт аналарды да сол жерде көрдім. Осындайда еске түседі. Дулат Исабеков бір шығармасында жалмауыз кемпірдің де шыққан тегі әйел, оны осындай күйге түсірген мына қу ит тіршілік деп жазғаны бар еді. Сол айтпақшы, тумысынан жаны нәзік, жақсылыққа жаны құмар әйел затын темір торға телмірткен мына қу тіршілік адамдардың бір-біріне деген қаталдығы, мейірімсіздігі дер едім. Жазасын өтеп жатқан әйелдердің әр қайсысының өмірі бір деректі де көркем шығарма. Мен 4 жыл 8 айды жанарым жасқа толып, қос перзентімді, анамды, ауылымды, бостандықты сағынумен өткіздім. Тозақта өткізген күндерімнің әр сәтін сөзбен жеткізіп айта алмаймын. Ең бастысы шүкір дейін, бостандыққа шықтым. Алдымнан шыққан ешкім жоқ. Балаларым болса Ақтөбеде. Анам аурушаң болып қалған. Күйеуім мен істі болған күннен-ақ қол үзген. Баяғы дос жаран да алыстаған. Сотталған жан кімге керек дейсің? Темір тордың ар жағынан далаға шыққанда, таза ауаны жұтып, аспанға тесіле қарап, ұзақ тұрып қалдым да, сенімсіз қадаммен қалаға бет алдым. Қалтамда кілтім бар, үйге жеткенше асықтым. О, тоба, баяғыда мен машинадан түсіп жатқанымда, жүгіріп келіп қал жағдайымды сұрап амандасып жататын көршілерім, бұл жолы мені көріп, бір-біріне сыбыр-сыбыр етіп теріс айналды. Есікті ашып ішке кірдім. Әйелі жоқ, иесіз қалған үйдің іші астан-кестең. Телефон істемейді, телевизор көрсетпейді. Дел сал болып біраз уақыт отырып қалдым да сыртқа шықтым. Көшенің қарсы бетіндегі дүкенге барып, сол жерден достарыма, ағайын туысқа қоңырау шалып едім. Даусымды естіп қуанған ешкім болмады. Тіпті менімен сөйлескілері де келмеді. Қалтамда аз ғана қаражат бар еді. Дүкеннен аз-маз азық-түлік, бір жарты алып ас бөлмеге кіріп, өз-өзіме дастархан әзірлеп жатыр едім. Есік қағылып, үйге бейтаныс ер адам кіріп келді. Шынымды айтсам, мен алғашқыда қорқып кеттім. Жәмила, сәлеметсіз бе? Таңғалып отырған боларсыз. Мен Разияның ағасы Тұрсынмын. Сізді арнайы Қарағандыдан іздеп келіп едім. Мен есімді тез жидым. Разия қалай? Тәуір болды ма? Жәмила, Разияны апарған жеріміз жоқ. Дәрігерлер де, емшілер де емін таба алмады. Қайран қарындасым сандырақтап жатып сенің атыңды сан мәрте айтатын. Бірде есін жиғанда маған аманат сөзін айтып еді. Сол үшін келіп тұрмын. Аға, бір өтінішім, қолыңыздан келгенше Жәмила тәтеге көмектесіңіз. Ол жақсы адам. Біз бір камерада 13 әйел болдық. Кезектесіп ұйықтайтынбыз. Мен қатты ауырғанда Жәмила тәте мені арқасына салып, болмаса бауырына басып, балаша әлпештеп, мені ән айтып ұйықтататын. Аға, бар тілегім, ол кісіні Жауғаштыға іздеп барыңызшы. Қарындасымның қайғысы қабырғама қатты батты. Қосақ арасында босқа күйіп кеткен ботамның соңғы сөздерін есімнен шығара алмадым. Өзіңізді іздеп Жауғаштыға да бардым. Бостандыққа шыққан екенсіз. Сол жерден мекен жайыңызды алып келіп тұрғаным осы. Сол күні Разияның ағасы маған көп қаражат берді. Құжаттарыма көмектесті. Және Ақтөбеге қарай ұшаққа билет те алдық. Жәмила,
Ауылыңызда асықпай бір айдай уақыт болыңыз. Ал мына үйдің кілтін маған тастап кетіңіз. Қыздарыңызбен келгенде мен сізді өзім күтіп аламын. Қашанда ойымыз жақсылықтан көрі жамандыққа ауып тұрады ғой. Тұрсын Маратұлы үйдің кілтін сұрағанда бір түрлі секемденіп қалдым. Бірақ ауылға кеткім келіп тұрғандықтан үйдің кілттерін ләм деместен қолына ұстата салдым. Сол сәтте маған еш нәрсенің қажеті жоқтай. Көңілім құлазып тұр еді. Көп созып қайтейін. Сонымен мен ауылға аттандым. Тура бір ай болғанда қыздарыммен Алматыға оралдым. Бізді ұшақтан Тұрсын Маратұлы күтіп алды. Өздерін күтіп тұрған бөтен жанды көрген қыздарым алғашқыда тосырқап қалды. Мен мән жайды, ол кісінің қарындасы Рәзиямен бірге Жауғаштыда өткізген күндерімді, бәрін айтып бердім. Әуежайдан үйге де келдік. Сенсеңіз, сыртқы есіктен бастап үйдің ішінде танымай қалдық. Күрделі жөндеу жүргізілген. Қымбат жиһаздар, үлбіреген перделер, тіпті ыдыс-аяққа дейін жаңарып, жарқырап тұр. Айтарға сөзім жоқ. Тұрсын Маратұлына кілтті берер алдындағы арам ойымнан өзім ұялып кеттім. Арада көп уақыт өтпей, дастархан мәзірі де дайын болды. Ас үстінде Тұрсын Маратұлы жақсы тілектер тілеп, енді менің мемлекеттік мекемеде біраз уақытқа дейін қызмет істей алмайтынымды айтып, жеке кәсіппен айналысуыма бағыт-бағдар берді. Менің айтайын дегенім, жалпы әйел затына ғана емес, әр адамға бір-бірінің жан жылуы, қамқорлығы керек. Қазақтың жауы қазақ болмай, қазақтың қорғаны қазақ болуы керек. Мен сөйлеп отырмын. Әңгімемнің аяғы бітпестен, бәрін үнсіз ғана тыңдап жазып отырған журналист Әсел жанарына үйірілген жасын тия алмай есіктен шығып кетті. Ол жаза ма, жазбай ма, онда шаруам жоқ. Бұл қазақта жігіттер бар нар қасқа деп, Төлеген Айбергенов жырлағандай, ел жұрттың, ағайын туыстың қамын ойлаған Тұрсын Маратұлы сияқты азаматтардың көп болуын тіледім. Әжем үнемі бір жамандықтың бір жақсылығы болады деп айтушы еді. Тіпті темір тордың ар жағында өткізген 4 жыл 8 айыма да риза сияқтымын. Ол жаққа бармасам, Рәзияны көрмесем, Тұрсын Маратұлымен мына өмірде кездеспей, қамқорлығын көрмей, жан жылуын сезінбей, өмірден өтерім де мүмкін еді-ау. Ризамын саған, тағдырым, ризамын. Тұрсын Маратұлынсыз өткерген күндеріме өкініп, онымен кездескеннен кейінгі өзі жоқ күндерде де көп мұңайып жүрмін. Өмір атты айдында ескексіз қайықтай болып қалтылдап қалған менің өмір жолымда кездесіп, жарық сәуле шашқаның үшін Аллаға сан мың алғыс айтамын. Өзіңмен өткеретін мұңлы күндеріме де ризамын. Үміт бар тағыда, алдады қиялсан, сағынған жаныңа, сағындым дей алсаң, тып-тыныш қалада, кездесіп тұрайық, жанарың мөлдіреп, жанарың мұңайып, есімің санада, жүрегім тұрағым, сезім бар арада, тек біздер оғатын, сен мені аңсама, шырғаймын